Облыста мал ұрысы республикалық жедел алдын алу шарасы бастау алды. Полицейлер ветеринарлармен бірге көлік пен базарларды тінтіп, тексеріс өткізіп жатыр. Ал тұрғындар арасында түсіндіру шаралары қолға алынды. Мамандар азаматтарға мал жаю ережелерін сақтаудың маңыздылығын еске салуда. Полиция қызметкерлерінің мәлімдеуінше өңірде соңғы 10 айда мал ұрлығы айтарлықтай азайған. Небәрі 5 факті тіркеліпті. Өткен жыл аталған статистика 16 деректі құраған. Мал ұрысы жедел алдын алу шарасы қарашаның 20-сы аяқталады. Мал ұрлығын алдын алу және ашу, ұрланған ет өнімдерін жеткізу арнасынан жабу мақсатында ағымдағы жылдың 18 қарашадан бастап солтүстік Қазақстан облысы аумағында мал ұрысы жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Жедел профилактикалық шараның мақсаты заңсыз ет өнімдерін өткізу фактілерін және ветеринарлық заңнаманы бұзуды анықтау. Іс шараның криминалдық полиция, учаскелік полиция инспекторлары, патрульдік полиция сондай-ақ аумақтық ауыл шаруашылығы басқармалары қызметкерлері қатысады.